Ассаламу алейкум. Коронавирус, вспышка да жоқ, ешқандай болезнь жоқ, ештеңе жоқ. Просто провизорное отделение ашылу керек болды ғой. Провизорное отделение ашылу керек болды. Сол ана постановление шыққан. Кеше шықты, понедельник шықты. 17 күні. Сол постановлениеде 20-тан бастап бәрі границада өткен адамдардың бәрі провизорное отделение, обсервационное отделение, сонда отделение жатқызыңдар, қараңдар, температура медикте бір медик болсын, қарап, сонан кейін барып, если больной шықса, онда немедленно госпитализировать етуге право болады. Сондықтан соны түсіндіріп айттық, ана жерде ауру емес, сау адамдар жатады деп айттық, түсіндірдік. Оған типа карантинный блок секілді. Карантинный блок, карантинный. 14 күнгі карантин. Одан кейін бар 10 күн на дому. Алда шекарадан кісілер өтті ме? Өткен жоқ ешкім. Кеше түскен алды күнде бүгінде жоқ. Ертең де өтпейді. Өтпейді. Ертең білмеймін енді. Ертең бір құдай біледі. Просто мен ұлттық қауіпсіздіктің жігіттерімен сөйлескенмін ғой, олар өтпейді деп уверять етті, заверять етті. Енді бұл енді бәріміз осы жерде тұрған сайын бәріміз беспокоиться етеміз ғой. Бүкіл ана уже Қазақстан шулап жатыр, сол енді білейік, нақты өзіңізден білейік. Енді сіз осы ауданның главврачысыз ғой, соны білейік деп келдік өзіңіздің. Рахмет, рахмет. Ертең албатта чудо болмау үшін ертең халықты. Жоқ, ана жарайды енді ауылда, ауылдың ішіне не хотим, ана мына әйелдер бәрі шулағаннан кейін койкаларды алып кеттік. Иә, оны көріп отыр уже бәрі. Көріп отыр. Интернетке жіберіп тастапты. А енді қандай енді ары қарай қандай действие болады? Енді қараймыз, енді ақыласамыз ертең 10-да ма совещаниеде көреміз. Анти коронавирустың комиссия құрылған, сол комиссиядан шешім шешеміз. Оған кіріп қатысуға бола ма? Осында болады ма? Осында болады. Сол жиналысқа біз съемкамен кіріп қатыссақ. Оны әкіммен сөйлесіңдер. Онда ма 11-де ме, солай болады. Жоқ, жоқ, жоқ. Ондай жоқ, опасность жоқ, ештеңе жоқ. Благополучный район, бәрі нормально. Ешқандай подозрениемен жоқ. Не просто больной, подозрениемен жоқ. Жақсы аға, рахмет. Жақсы. Штоп жібергенбіз ғой біз алдында. Ей, мен түсірмедім. Неге? Жоқ, ауыл, ауылдың өскенін шыққан. Суылдап жатыр, соларға енді успокоить етіп халықты. Халықты біз успокоить етіп. Айтып жүр енді. Өзіңіз таныстырып. Қалибаев Нұрлыбек айтын тасшылы. Ішкі саясат, мәдениет және тілдерді дамытудың бастығы. Бардық жаңа ғана, әкім барды, прокурор барды, РОВД-ның бастығы барды, не больницаның бастығы. Мен халыққа түсіндірді, халықтың жаңағы наразылығы, той күні алып кетіңдер, біз келіспейміз деп. Соның той күні көлік апарып, бәрін тиеп алып кетті. Тәртіпте халық барады. Айналақта бағана халық бара кеткен, қайтадан жиналғаннан кейін бардық, той күнінің бәрін тиеп алып кетті, міне тарап жатыр. Таңертең, ертең таңертең деп түсіндіру жұмыстарын жүргізіңдер деп халық талап етіп отыр. Соған ертең бұйырса. А, бақасында да келеді деп шулады ғой бағана. Мына жерде жиналыс болады дей ма, акиматтық таңертең? Жоқ, партерек пен айналаққа барып түсіндірме жұмысын жүргізу керек халықтың алдында. Енді ол мына жерде штаб бар ғой коронавирусқа байланысты. Соны мирлысоветтан да бастығы. Ары қарай қайда орналастырады, қалай шешеді оны мен білмеймін. Енді сол шешімін біз қалай біле аламыз, соны қалай жиналысына қатыса аламыз ба біз? Жоқ, алдымен айналақтың сәттері. Шешімін любой уақыт звондап 301-ге бәнсең бастығына біліп отыру керек, мергіл советтан да. Олардың требованиесі солай. Жоқ, просто бірінші айналақтан бастайсыңдар ма, сәттеріктен бастайсыңдар ма? Просто бізді барайық емес ол жерге. Жоқ, барыңдар, әкім айтады ғой оны. Манаймен кімге звонды етіп отырсаңдар болды ғой, Орынбаевқа. Жарайды, жақсы, жақсы, рахмет аға. Ничего не Yeah.